Коронавирус балалар арасында да көбейіп барады, тіпті індет мутацияланып, оның қауіптілігі күн сайын артуда. Ал одан қорғану үшін әлем елдері жасөспірімдерге де екпе салуды бастады. Сондықтан қалыпты кезеңге қайта оралу үшін біз де бұған ертерек қамдануымыз керек. Осылай деген Қазақстан репродуктивті медицина қауымдастығының президенті Вячеслав Локшин ата-аналарды вакцинаға жауапкершілікпен қарауға шақырды. Десятки тысяч детей на планете. Әлемде 10 мыңдаған бала екпе алды. Оның ешқандай зияны жоқ, себебі толыққанды тексерілген. Әрине, жасөспірімдерге вакцина салу үшін ата-ананың рұқсаты керек. Бірақ бұл ауырмаудың немесе ауруды жеңіл өткізудің жалғыз жолы екендігін түсінуіміз қажет. Сондықтан қазір балалардың өз қалауымен вакцина алғаны өте маңызды.